Шымкент қалалық жергілікті полиция басқармасының жұмысы бүгін қалалық мәслихат депутаттар тарапынан қатты сынға ұшырады. Аудандық полиция бөлімінің басшылары бұған дейін айтылған сыннан нәтиже шығармаған. Учаскелік полиция инспекторлары халықпен кездесу өткізіп, оған депутаттар қатысу қажет деген хаттамалық тапсырмаға да пагондағылар немқұрайлы қарапты. Получается, бұл это системного характера. Байқанда қала басшылығы МПС жаңа осындай қадағалаушы қалдарына осында мен. Сол себептен бәрі жерде осындай мәселе туып тұр. Байқайды уже сізде де алдында да екеуінде де сондай, скорее всего, қазір Қаратауда да тұр сондай. Міне кезегімен мінбеге көтерген полицейлердің бәрінің айтары осы жауап. Баяндамадағы цифрларды салыстырумен әлек. Қағаз бетіндегі сандарды өзгерту полицейлерге деген халықтың сенімін өсірмесі анық. Төрт аудан бойынша ең төменгі көрсеткіш Қаратау ауданында. Аудан аумағы ауқымды екендігін депутаттар жақсы түсінеді. Сол себепті бұған дейін аудандық полиция бөлімі басшысының есебін ескертумен қабылдаған. Ендік жерде тиісті ұсыныстарын қала әкіміне жолдайтын болады. Нұрлан Күдерұлы, Марат Даулетов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.